Ruslan Mırza, buna Ramazan ayında oruç tutan adamlar için, başka adamlar için dualar ерекше kabul болатыны айтты. Sonun мәнісі не деп ойлайсыз? Енді мына дуа қабыл болу үшін белгілі уақыттар болады, және де белгілі сағаттар болады, және белгілі дуалар болады. Сол уақыттардың ішінде ең жақсы уақыт бұл Рамазан айы болып саналады. Пайғамбарымыздың сөзі бар: айлардың султаны Рамазан, күндердің султаны Қадір кеші, ал жалпы күндердің ішінде ең ұлығы жұма күні деп айтқан сөз бар. Осы күндер Алланың құзырында өте қастерлі, қадірлі болады, өйткені осы уақыттарда белгілі үлкен оқиғалар болған. Мәселен, Рамазан айының ең үлкен оқиғасы бұл Алланың сөзі, соңғы сөзі адамзатқа қияметке дейін дұрыс жолды көрсететін, жамандықтан, жамандық пен жақсылықтың жолын ажыратып беретін Алланың сөзі Құран түскен ай. Сондықтан осы Рамазан айы басқа айдан қарағанда жасалған құлшылықтарға берілетін сауап еселенеді деп айтылады. Сондықтан да осы Рамазан айындағы тілектерді Алла қабыл етуі күшейеді. Тіпті Рамазан айы жайлы көптеген хадистердің бірінде Рамазанда жәннаттың есі айқара ашылып, тозақ есі жабылып, шайтандардың тұсауланады деген пайғамбарымыз сөз бар. Бұл деген сөз Рамазан айында ерекше, адамдар бәрі жақсылыққа, мейірімділікке бейімделеді, және жасаған іс әрекеттері де соған сай мол сауапқа лайық болады деп айтқан. Яғни осы Рамазан айында дұғаларымызды одан сайын күшейтіп, қатты ниет етіп Алладан тілесек, жаратқан, яғни қабыл болады. Иә, сол қабыл болады. Әсіресе мынау ауыз ашар кезіндегі жасаған тілектер. Өткен пайғамбарымыздың сөзі бар: ауыз бекіткен, ораза тұтқан адамға екі қуаныш бар деп айтады. Бірінші қуанышы ауыз ашар сәтте дейді, кешке тамақтанар сәті дейді. Екінші Алламен қауышқан сәті деп айтады. Мына ауыз ашар уақытында да дастархан басына отырғанда мұсылман адам әлі дәм тұз татпай жатып көп жақсы жақсы тілектерін айтса, бұл қабыл болатын сәттердің бірі. Әлі ауызын ашпай жатып Алладан өзіне, еліне, дініне денсаулық сұраса, өзге де жақсы тілектер айтса, сол қабыл болатын сәттердің болып саналады. Түсінікті. Рахмет сізге.